Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Армысыздар, Қазақстан ұлттық арнасының бейне камералары Астанадағы Сарыарқа республикалық велотрегіне қойылды. Мұнда санаулы минуттардан соң ел тәуелсіздігінің 20 жылдығына арналған ауқымды шара басталады. Қуатты Қазақстанды бірге көркейтеміз. Алға Қазақстан. 4-ші жалпы ұлттық телекөпір кезінде үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасының 2-ші жылы қорытындыланады. Салтанатты жиын елбасының қатысуымен өтеді. Буквально несколько минут назад стали известны имена лауреатов премии президента Республики Казахстан «Алтын Сапа» и победителей ежегодного конкурса по социальной ответственности бизнеса «Парос». Награды вручили премьер-министр страны и члены правительства. Премии получили в общей сложности 32 лауреата. Премьер-министр страны вручил золотые награды победителям номинации «Лучшие товары Казахстана» и лауреатам конкурса по социальной ответственности бизнеса «Парос». Также Карим Масимов наградил золотой статуэткой обладателя премии главы государства в области качества «Алтын Сапа». Гран-при «Алтын Сапа» и «Парос», а также специальные президентские премии «Индустриальный прорыв» и «Лидер индустриализации 2011» глава государства вручит сразу после прямых включений с регионами. Акимы областей доложат Ельбасы о результатах реализации программы форсированного индустриально-инновационного развития за 2 года и о достижениях за 20 лет независимости нашей страны. Алыстама жасыл бағым, сағынғанда қасыңдамын, әсем ауылым. Өшпес сатай ыстық сезім, сағыныштан сынып төзім. Қазақстан Республикасының президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев. Армысыз аса мәртебелі елбасы, құрметті қонақтар, ардақты отандастар. Биылғы шарамыздың басты ерекшелігі ол тәуелсіздіктің 20 жылдығы қарсаңында өтуде. Это важная дата для нашей страны, и мы ее достойно встречаем. За годы суверенитета, благодаря стратегии и воле президента Нурсултана Назарбаева, Казахстан добился значительных успехов. За прошедшие 20 лет ВВП страны на душу населения вырос в 16 раз, объем прямых иностранных инвестиций в 14 раз, объем промышленного производства в 9 раз, обрабатывающая промышленность в 4 раза, внешнеторговый оборот вырос более чем в 10 раз. К моменту обретения независимости наша страна была лишь сырьевой экономикой. В начале 1990-х произошел сильный спад экономики. И в этих условиях Казахстан стал проводить собственную промышленную политику. В 1997 году президент представил народу стратегию 2030. Ее первый этап был рассчитан до 2010 года. Все ключевые показатели стратегического плана 2010 достигнуты досрочно в 2008 году. Но для всего мира этот год стал драматичным. Грянул финансово-экономический кризис. По поручению главы государства успешно реализована антикризисная программа. Экономика сохранила положительную динамику. На внеочередном 12-м съезде партии «Нур-Отан» президент Нурсултан Назарбаев заявляет о форсированной инновационной индустриализации экономики.
В 2010-м Ельбасы принимает стратегический план «Казахстан-2020», а в его рамках специальную госпрограмму. Начинается первая пятилетка индустриализации. Ельбасы определил три сверхзадачи – переработка ресурсов в стране, создание новых производств с высокой добавленной стоимостью, повышение производительности труда, создание мощной инфраструктуры для продвижения экспорта и транзита отечественных товаров. В центре внимания – энергоэффективность, передовые технологии, экологичность, конкурентоспособность, новые возможности для развития предпринимательства. Индустриализация дает мультипликативный эффект – новые рабочие места, новые производства, развитие смежных отраслей – все это затрагивает треть населения страны. Первые два года индустриализации завершились. Что сделано? Построено 389 новых производств. В них инвестировано 1,8 триллионов тенге. Всего создано 90 тысяч рабочих мест. Внедрено порядка 100 инструментов поддержки бизнеса. Удешевлено более 800 кредитов общей стоимостью 240 миллиардов тенге. Точечно проводится модернизация системообразующих производств. Предприятия получили возможность льготного лизинга оборудования, привлечения инжиниринговых и проектных организаций. 1500 промышленных объектов несырьевого сектора получили господдержку. Экспорт увеличился на треть. География – 107 государств мира. Количество иностранных инвесторов и совместных предприятий за последние 10 лет увеличилось в 4 раза. В Казахстане работают 40 транснациональных компаний из списка Global 2000. По индексу защиты инвесторов страна занимает 10 место в Doing Business. Программа президента дала импульс всему реальному сектору экономики. Валовая добавленная стоимость металлургии выросла на 30%. В машиностроении рост производительности труда 42,4%. Создан новый отечественный автопром. Производится 36 моделей машин. Создается авиастроение. Вырос химпром за последние два года на 60%. Экспорт продукции высоких переделов более 80%. Модернизируется фармацевтическая промышленность. За 24 месяца производительность труда увеличилась на 80%. Сегодня более трети потребляемых лекарственных средств сделаны в Казахстане. В стройиндустрии введены 79 заводов. Они закрыли дефицит по ряду продукции и позволили экспортировать 23 вида стройматериалов в 20 стран мира. По ряду плановых показателей результаты достигнуты досрочно. Ключевой задачей к 2015 году был рост ВВП с 16 триллионов тенге до 23 триллионов. Но уже по итогам 2011 года ВВП страны составит 26 триллионов тенге. Высокие темпы развития отмечаются в обрабатывающей промышленности. За три квартала 2011 года ее доля в ВВП составила 13%. Производительность труда к 2015 году должна вырасти не менее чем в 1,5 раза. Привлечено 3,6 миллиардов долларов прямых иностранных инвестиций. За последние 7 лет в 7 раз выросли объемы финансирования технологических инноваций в промышленности, а затраты на научно-технические работы увеличивались на 20% ежегодно. Если в 2003 году было всего 2000 инновационно-активных предприятий, то в 2010 их стало 8000. В настоящее время по графику идет строительство 220 инвестиционных объектов. Количество рабочих мест составит 210 тысяч. Помощь от государства получают все проекты карты индустриализации. Реализация главной индустриальной программы Казахстана на постоянном контроле главы государства. Два раза в год в прямом эфире президенту и народу страны сдаются новые промышленные объекты. Сегодня в режиме онлайн мы увидим конкретные результаты индустриализации не только за 6 месяцев 2011 года, но и за 20 лет независимости нашей страны. Сонымен телекөпір жұмысын бастаймыз. Бірінші болып байланысқа Қостанай шығады. Тәуелсіздік алған жылдан бер қарай Қостанай облысының өнеркәсіп өндірісінің көлемі 300 есе, ауыл шаруашылық өнімі 112 есе ұлғайған. Қостанай облысы елімізді астық пен ұнның 4-тен 1 бөлігімен қамтамасыз етеді. Ақбидайдың ордасы биыл рекордтық көрсеткішке қол жеткізіп, қамбаға 8,10-7 миллион тонна дән құйды. Облыста кең жолақты орақ, комбайн, трактор құрастыру және отандық автоиндустрияға жаңаша дем берген Сангёнг маркалы автокөліктерін шығару жолға қойылды. Индустрияландыру бағдарламасы
жобасы қолға алынған 2 жылда құны 41 миллиард теңгеден асатын 38 жоба іске қосылды. Қосымша 2000 жұмыс орны ашылды. Жергілікті халық машина жасау саласына қажет жаңа мамандық түрлерін игере бастады. Болашақта облыс ірі машина жасау орталығын айналады. Сөз облыс әкімі Сергей Кулагинге беріледі. Қостанай, сіздер тікелей байланыстасыздар. Уважаемый Нурсултан Абишевич, выполняя ваше поручение по форсированному индустриально-инновационному развитию Кустанайской области в текущем году реализовано 28 проектов на общую сумму 24,6 миллиарда, тенге. На одном из них мы сейчас находимся. Это новая технологическая секция номер 17 Соколово-Сарбайского горно-производственного объединения. Стоимость этого проекта 7,3 миллиарда тенге. Реализация данного проекта на 1,2 миллиона тонн увеличит выпуск железорудного концентрата с содержанием железа 66%. Это даст возможность производить первичный железорудный концентрат в объеме более 18 миллионов тонн в год. В результате запуска объекта увеличится оборот товарной продукции АО СГПО и объемы экспортных поставок в Россию и Китай. В перспективе по итогам реализации программы Кустанайской области до 2014 года будет запущено 15 объектов на общую сумму более 200 миллиардов тенге. Уважаемый Нурсултан Абишевич, разрешите запустить новое производство. Я поздравляю Соколовско-Сарбайский комбинат, мощный комбинат нашей страны, который я хорошо знаю, с этим новым успехом. Это действительно было очень необходимо. Это новая продукция. Это продукция с большой добавленной стоимостью. Я думаю, и строители, и эксплуатационники довольны, будут проведенные работы. Желаю успеха. Благодарю вас за этот подарок 20-летию независимости. И крепкого здоровья. Всего вам доброго. Разрешаю запустить предприятие. Спасибо. Рахмет, Қостанай облысына. Біз телекөпірімізді одан әрі қарай жалғастырамыз. Кезекте Маңғыстау. Егемен ел атанғанға дейін Маңғыстау 90% мұнай өндірумен айналса, қазір мұнда көмірсутегін терең өңдеу құрылыс өнеркәсібі өркендеп келеді. 20 жылдың ішінде өңірдің жалпы өнімі рекордтық көрсеткіш 1 триллион 500 миллиард теңгеге жетті. Соңғы 5 жылдың өзінде облысқа 11 миллиард доллар тікелей инвестиция келді. 2 жылда жалпы құны 120 миллиард теңгені құрайтын 17 жоба іске асырылып, 4000 тұрақты жұмыс орны ашылды. Ақтау теңіз порты арнайы экономикалық аймағында құны 272 миллиард тенге болатын 17 индустриалды жоба іске қосылуда. Мұнда жылына 16 мың тонна металл конструкциялар мен 60 мың тонна спираль тәріздес құбырлар шығарылады. Еліміздегі жалғыз кеме жөндеу зауыты осы өңірде. Бұл экономиканы әр тараптандырудың жемісі. Сегодня Мангистау готов запустить предприятие IT-отрасли. Аким области находится на производственной площадке новой компании Каспи Электроникс. Крымбек Елеевич, вам слово. Аса қадырлы елбасы, бүгінгі таңда өзіңіз ашқан Ақтау теңіз порты арнайы экономикалық аймағы кең қанат жаюда. Жалпы құны 400 миллион доллар болатын Санбау компаниясымен бірге 11 кәсіпорыннан тұратын өнеркәсіп паркін жасау жобасын іске асыру басталды. Сіздің тапсырмаңызға сәйкес Маңғыстау облысы инновациялық дамуды басты бағыт етіп алды. Бүгін еліміздегі тұңғыш компьютерлік планшет зауытын іске қосқалы тұрмыз. Отандық өнімнің сапасы өте жоғары, әрі оған қазақша бағдарлама енгізілген. Бағасы да қол жетімді. Компьютерлік құралдың алғашқы партиясын орта мектептерге жіберуді жоспарлап отырмыз. Жоба аз уақыт ішінде толықтай өз қуатына шығады. Осы жылдардың ішінде мемлекет тарапынан Маңғыстау өңіріне ылғи көңіл бөлініп келеді, өздеріңіз білесіздер. Ақтаудың төңірегінде жаңа еркін аймақ пайда болды. Бірнеше мекемелер бұл инвестиция келуге пайдасын сүрді. Индустриялық мекемелер деген тек қана зауыт фабрика емес, ол негізгі мақсат халыққа жұмыс беру, халықтың әлеуметтік жағдайын көтеру болып табылады.
Сонтан біз осы бағыттан таймаймыз. Өндірістің көбейуін Маңғыстау өңірінде жаңа мынау сияқты бізде жоқ өндірістерді шығаруға көп атсалысады деп сенеміз. Оның үстіне Ақтау порты арқылы Каспий теңізіндегі біздің жалғыз теңіз арқылы шетелге шығатын жолымыз болып салынады. Бұл жағынан да өркендеу үлкен болады деп санаймын. Баршаларыңызға рахметімді айтып, тәуелсіздікке мынау сыйлықтарыңызға ризашылығымды білдіріп, сіздерді келе жатқан мерекемен, жаңа жылмен барша маңғыстаулықтарды құттықтап, шын жүрегімнен зор денсаулық, табыс, бақыт тілеймін. Келесі кезекте байланысқа шығатын Ақтөбе. Жиырма жылда Ақтөбе өңірі көлік инфрақұрылымы жүйелі дамыған ірі өндірістік аймақ қайналды. Тәуелсіздік алған жылдардан бастап өңірдегі өндіріс көлемі 578 есе ұлғайып 1 триллион теңгеге жетті. Облыста 600-ден астам ірі және орта кәсіпорындар, сонымен қатар 8,5 мыңнан астам шағын бизнес кәсіпорындары жұмыс жасауда. Индустрияландыру бағдарламасы қолға алынған 2 жылда облыста құны 184 миллиард теңге болатын 51 жоба іске қосылды. Нәтижесінде 5 мың адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Индустрияландыру аясында Ақтөбе рентген зауытының қуаты күшейтілді. Зауыттан шығатын компьютерлік томографтар мен ТМД-ның бірде-бір елі иық тіресе алмайды. Индустриалды инновациялық даму аймақта отандық техникалық мамандар санының көбеюіне себеп болды. Бүгін Ақтөбеде экологиялық ахуалды жақсартуға зор үлес қосатын жаңа зауыт ашылмақ. Кәсіпорын туралы облыс әкімі Архимед Мұхамбетов толығырақ әңгімелейді. Байланыста Ақтөбе. Аса құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, сізді және барша қазақстандықтарды ел тәуелсіздігінің 20 жылдығымен және келе жатқан жаңа жылыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Соңғы жылдар ішінде Ақтөбе облысында жаңа индустриалды саясаттың нәтижесінде бүгінге және болашаққа жұмыс жасайтын көптеген жаңа өндірістер іске қосылды. Қазақстандық даму мазмұнына сәйкес барлық кәсіпорындарда еңбек өнімділігін және қайта өңдеу деңгейін арттыратын инновациялық технологиялар тұрақты енгізуде. Осы жылы үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында өңірде 27 жоба іске қосылады. Соның бірі Қазақ Ойл Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің газ өңдеу зауыты. Зауыттың қуаттылығы жылына 420 миллион текше метр газ өндеу, құны 41,7 миллиард теңге. Зауыттың құрылысы барысында 1,5 мыңнан астам адам жұмыспен қамтылды. Осы жоба әлеуметтік маңызы жағынан облысымыздағы экологиялық ахуалды сауықтыруға жаңа мүмкіндіктер береді. Аса қадірлі елбасы, зауытты іске қосуға рұқсат беруіңізді сұраймыз. Ақтөбе облысы мұнай газ өндіретін маңызды өңірдің бірі болып саналады. Газ өндіру әсіресе Қазақстанға қажет. Сондықтан жылдан жылға газ өндіруді өркендетіп келе жатқан Ақтөбе облысына ризашылығымды айтамын. Мынау жаңа өндіріс құтты болсын. Баршаңызды табыстарыңызбен құттықтаймын. Баршаңызға денсаулық, зор табыс тілеймін. Мерекеменен келе жатқан құттықтаймын. Жіберіңіздер зауыт. Іске сәт, Ақтөбе. Наш телемост продолжает Жамбылская область. Жиырма жыл ішінде аймақта дайын өнім шығаратын 130 ірі кәсіпорын ашылды. Сөйтіп аймақтық жалпы өнім 11 есеге өсті. Тараз металлургия зауыты, Ақбағай Тау-кен металлургия комбинациясында қуатты кәсіпорындар бүгінде еліміздің жүйе құраушы өндіріс орталықтары. Жамбыл гипс, Мыңырал тас компани кәсіпорындары отандық құрылыс индустриясының флагманына айналды. 2 жылда индустрияландыру бағдарламасы аясында 16 жоба іске асты. Оның жалпы құны 80 миллиард теңге. Жаңа 5 мың жұмыс орны ашылды. Қазфосфат кәсіпорнына теңдессіз технология орнату арқылы 10 түрлі өнім шығарылады. Зауытқа құйылатын инвестиция көлемі 70 миллиард теңгені құрайды. Еліміздегі инновациялық белсенді кәсіпорындардың ең көбі осы облыста шоғырланған. К юбилею независимости компания «Суперфарм» построила новое предприятие – завод по производству медицинских изделий. Сейчас аким области Канат Бузумбаев готов выйти на связь с нами. Канат Алдабергенович, вам слово. Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, тәуелсіздік жылдары облысы өнеркәсіптің мықты іргетасы қаланды. 2015 жылы шикізат тікемес экспорт көлемін 36%-ға,
еңбек өнімділігін 1,5 есеге дейін өсіруге қол жеткіземіз. Бұл өндіріске жаңа инновациялық технологияларды енгізу арқылы мүмкін болады. Ал бүгін медициналық бұйымдар, атап айтқанда тоқылмаған материалдан жасалған бір жолғы медициналық киімдер өндіретін жаңа зауытты іске қосамыз. Зауытқа озық технологиялар қойылды. Жаңа өндіріс арқылы елімізге қажеттілікті толық қамтамасыз етеміз. Бұл зауыт ТМД елдері бойынша алғашқы болғандықтан олардың нарығында бәсекелестікке алда боламыз. Аса құрметті елбасы, жаңа зауытты іске қосуға рұқсат етіңіздер. Біз осы жұмысты бастағанда айтқамыз, Қазақстан өзін-өзі медициналық құралдарменен және дәрі-дәрмекпенен 10% қана қамтамасыз етеді. Соны 40-50%-ке шығару мәселесі бүкіл Қазақстанда қазір медицина жөнінен көп жұмыстар жасалып жатыр. Өте керек зауытты іске қосып отырсыңдар. Бұл өте үлкен тарту Қазақстанның тәуелсіздігінің 20 жылдығына. Сондықтан барлығыңды құттықтаймын. Поздравляю вас с вводом в строй этого замечательного завода, которого ждут все медицинские учреждения нашей страны. Надеемся, что это будет служить делу здоровья нашего народа. Спасибо. Открывайте завод. Начинайте работать. Рахмет Джамбал. А у нас на очереди Карагандинская область. За годы независимости объем валового регионального внутреннего продукта вырос 585 раз и достиг 2 триллионов тенге. Караганда из Шахтерского края превратилась в мощный индустриальный центр страны. Қарағанды облысы 20 жылда өнеркәсіп әлеуеті бай Қазақстан металлургиясының флагманына айналды. Облыста машина жасау консорциумы құрылып, оған 30-дан астам ірі кәсіпорын кірді. Консорциум құрамындағы зауыттар қазір коммуналдық және ауыл шаруашылығы техникаларын шығаруда. Тәуелсіздіктің 20 жылында өңірдегі өнеркәсіп өндірісі 4 есе өсті. Ал өнеркәсіп өнімінің көлемі 1 триллион теңгеден асты. Облысқа 1,5 триллион теңгеден аса инвестиция тартылды. Соңғы 2 жылда индустрияландыру бағдарламасы бойынша құны 66 миллиард теңге 33 жоба іске қосылды. Соның арқасында аймақтағы жұмыссыздық деңгейі 4,5%-ға төмендеді. За 2 года реализации программы форсированной индустриализации в области налажено производство новых самолетов для агропромышленного комплекса, полиэтиленовых труб, панельных радиаторов, светодиодов. А недавно компания ArcelorMittal Steel Темиртау реализовала уникальный проект, ввела в строй доменную печь нового поколения. И сейчас, Нурсултан Абишевич, инновации приходят не только в промышленность, но и к нам на телевидение. Благодаря новым технологиям мы можем увидеть домну как на ладони. Виртуальный макет сейчас показывает Майя, и главное преимущество печи – это увеличенная на 15% производительность и низкий уровень выбросов, который обеспечивается электрофильтрами. Сейчас регион готов к запуску еще одного нового предприятия. Аким области находится в городе Балхаш на производственной площадке компании «Сары Казна». Аса курметте Нурсултан Абишулы. До 2015 года в нашей области будет введено в строй еще более 20 новых предприятий. Создано около 4000 рабочих мест. Сегодня в городе Балхаше мы готовы запустить новое производство с участием СПК. Этот завод по выпуску высококачественной катодной меди с применением современной технологии гидрометаллургии. В данный проект инвестировано более 7 миллиардов тенге. Будет создано 210 новых рабочих мест. Запуская этот проект, мы даем старт новым производствам по переработке техногенных минеральных образований с низким содержанием полиметаллов в нашей стране. Проще говоря, из отходов и отвалов промышленного производства. Аса қадырлы Нурсултан Абишулы, өндірісті іске қосуға рұқсат етіңіз. Я поздравляю карагандинцев с достижениями индустриализации страны. Наша сегодняшняя национальная идея на этом этапе. И я вижу, что в Караганде разноотраслевая экономика развивается. И поскольку Караганда является центром и хребтом индустрии нашей страны, и я рад сегодня еще раз поздравить вас, пожелать вам всего самого доброго и запустить новое предприятие.
Рахмет Караганды, а наш телемост продолжает Кызылординская область. Тәуелсіз атанған 20 жыл ішінде Сыр өңірінде мұнай-газ, уран өнеркәсібі мен құрылыс саласы жолға қойылды. Облыстың өнеркәсіп өндірісінің үлесі 51%-ға дейін, өнеркәсіп көлемі 370 есе артқан. Облыс Батыс Европа, Батыс Қытай магистралі құрылысының осы өңірден өтетін бөлігіне қажет құрылыс материалдарын толығымен өз өндіреді. Облыс аумағындағы Байқоңыр айлағы ғарыш индустриясының жаңаша даму өзегін айналады. Аймақта 20 жылда 50 отандық және бірлескен кәсіпорын құрылса, оның 23 соңғы 2 жылда үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы негізінде ашылды. Оның жалпы құны 77 миллиард теңге. Инновациялық жобаның бірі елімізде баламасы жоқ қамыс жоңқаларынан тақтайшалар шығару зауыты. Бүгін Сыр өңірінде заманға лайық күкірт қышқылы зауыт ашылады. Сөз облыс әкімі Болатбек Қуандықовқа беріледі. Қызылорда, сіздер эфирдесіздер. Аса мәртебелі елбасы, тәуелсіз жылдары Сыр өңірі сіздің қамқорлығыңыз арқасында аграрлы аймақтан индустриалдық аймаққа айналып, 5 триллион теңгені өнеркәсіп өнімдерін өндірді. Соңғы 10 жылда шағын бизнес субъектілері 7 есеге артып, 68 мыңнан астам адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Тұрғындардың ақшалай табысы 8 есеге өсті. Биылғы жылы да индустриаландыру бағдарламасы аясында құны 57 миллиард теңге құрайтын 33 жоба жүзеге асуда. Олардың ең ірісі бүгін сіздің назарыңызға ұсынылып отырған Қазатомпром ұлттық компаниясын жұмысшыларының ерен еңбегінің арқасында салынған күкірт қышқыл зауыты. ТМД-да баламасы жоқ бұл зауыт жылына 500 мың тонна күкірт қышқылын шығаратын болады. Сонымен қатар сағатына 18 мегаватт электр қуатын өндіруінің арқасында жанынан жаңа индустриалдық алаң салынбақ. Аса қадірлі Нұрсұлтан Әбішұлы, өзіңіздің тапсырмаңызға сәйкес құрылыс монтаж жұмыстары өз мерзімінде аяқталып, зауыт сынақ жұмыстарына толық дайын. Қызылордалықтарды тәуелсіздігіміздің 20 жылында, әсіресе кейінгі жылдарда жеткен ұлы жетістіктерімен шын жүрегімнен құттықтаймын. Қызылорда облысының Алматы болған есеп беру кезінде біз кездескенбіз. Өндірістің барлық саласында болып жатқан шаруалармен мен танысқанмын, облыста болғанмын жақында. Сондықтан мынау қазіргі уақытта Қызылорда халқы, Қызылорда өңірі жаңаша өсіп өніп келе жатыр деп айтуға болады. Жаңа өндіріс орындары, жаңа жұмыс орындары, жаңа мамандықтар, осының барлығы еліміздің тәуелсіздігінің арқасы. Баршаларыңызға келе жатқан мерекедемен құттықтап, зор табыс, денсаулық тілеймін. Рахмет, Қызылорда. Теперь к прямому включению готов Восточный Казахстан. Шығыс Қазақстан облысы көлік инфрақұрылымы дамыған еліміздің ірі энергетикалық және өнеркәсіп орталығы. 20 жылда облыс өнеркәсібіндегі өндіріс көлемі 8 есе артып 642 миллиард теңгеге жетті. Өңірдегі инвестиция көрсеткіші 7 есеге өсіп 145 миллиард теңгені құрады. Шығыс өңірде 20 жыл ішінде 170 бірлескен және отандық жаңа кәсіпорындар құрылған. Онда 80 мың адам қызмет жасайды. Үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы бойынша 2 жылда 124 миллиард теңге болатын 21 жоба жүзеге асырылған. 2000 жаңа жұмыс орны ашылды. Өскемен титан магний комбинаты әлемдік титан өнеркәсібінің көшбасшысына айналды. Мұнда жылына құны 19,8 миллиард теңге болатын 11 мың тонна құнды металл өндіріледі. Кәсіпорын өніміне АҚШ, Франция, Үндістан, Бразилиядағы аэроғарыштық компаниялардың сұранысы жоғарылады. Облыстың ең ірі кәсіпорындары әлеуметтік нысандар құрылысына 17 миллиард теңге бөлді. Индустриализация – это не только производство для нужд промышленности, это забота о быте и каждодневных потребностях простых людей. И сейчас в Семее готов к запуску новый кожевино-меховой комбинат. Аким области на прямой связи с нами. Бердібек Машбекович, вам слово. Аса мәртебелі елбасы, сіздің шаруашылықты әртараптандыру туралы тапсырмаңыз өңірде оңтайлы шешімін табуда. Соның бірі бүгін тұсауы кесіліп отырған тері илейтін завод. Семей комбинаты Қазақстандағы тері өңдейтін ең ірі және шикізат пен дайым өнім өндіруге қажетті технологиямен, итиялық қондырғымен жабдықталған жалғыз кәсіпорын.
бүгінгі таңда тері жүн жинайтын үш сервистік дайындау орталығы іске қосылды. Келесі жылы қосымша 6 орталық ашылады. Жаңа зауыттың өндірістік қуаты жылына 450 мың ірі қараның терісін илеп, 125 миллион шаршы өңделген өнім шығаруға қауқарлы. Алдағы 2 жылда облыста 450 миллиард теңгені құрайтын 16 нысан іске қосылмақ. Нәтижесінде 7 мың жаңа жұмыс орны ашылып, бюджетке 23 миллиард теңге көлемінде салық түседі. Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, сізді бүкіл Шығыс Қазақстандықтар атынан келе жатқан тәуелсіздік мерекесімен құттықтаймыз. Сізге зор денсаулық, ұзақ өмір, жанұяңызға аманшылық, Қазақстан сіздің басқаруыңызбен өркендей берсін. Құрметті елбасы, жаңа зауытты іске қосуға рұқсат етіңіз. Шығыс Қазақстан облысы біздің өндірістің Қазақстанның орталығының біреуі болып саналады. Енді Шығыс Қазақстандықтар бұрын мысты, мырышты қорғасында илеуші енді терелетін болдыңдар мінекей. Ол да керек ауыл шаруашылығына. Сондықтан жалпы істеп жатқан шаруаның барлығына біз білеміз. Көп өндірістер іске қосылып жатыр, халықтың әлеуметтік жағдайы өсіп жатыр. Бұның барлығы өте үлкен қуаныш. Я приветствую и поздравляю восточноказахстанцев с успехами за 20 лет независимости и в ходе осуществления индустриализации страны. Все делается на благо жителей области, много сделано по очистке экологии, спортивные сооружения, предприятия вводят большую модернизацию. Желаю вам успеха. Вводите завод. Іске сәт, Шығыс Қазақстан, а наш телемост продолжает включение из Западного Казахстана. Батыс Қазақстан облысында аймақтық жалпы өнім көлемі 20 жылда 42 есе өсті. Ондағы өнеркәсіп өндірісінің үлесі 94%-ға жетті. Шежірелі 20 жылда өнеркәсіп өндірісінің жылдық көлемі 5 миллиард теңгеден 990 миллиард теңгеге дейін көтерілді. Өңдеуші саланың өнімі 83 миллиард теңгеден асты. Соңғы 2 жылда құны 248 миллиард теңге болатын 20 жоба іске қосылды. Индустрияландыру картасы шеңберінде іске қосылған Орал газ-турбиналы электр станциясы облыс электр жарығымен қамтамасыз етіп, энергетикалық тәуелсіздікке қол жеткізді. 20 жыл ішінде Ақжайық өңірі тұрғындарының 85% көгілдір отынмен қамтамасыз етілді. Сөз Батыс Қазақстан облысының әкімі Бақтықожа Ізмұхамбетовке беріледі. Тікелей эфирде Кенді Қарашығанақ. Қайырлы күн, құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы. Облыста үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасы бойынша 254 миллиард теңге тұратын 29 жоба жүзеге асуда. Биылғы жылы 11 жоба аяқталды. Біз қазір көмірсутегі шикізатын тазалап, өңдейтін қондырғының аумағында тұрмыз. Жобаның басты мақсаты Қарашығанақ кен орнын игерген кезде технологиялық, экологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз етумен бірге технологияны жетілдіру арқылы жан басына шаққандағы өнімді 383 мың долларға дейін жеткізу. Саладағы республикалық орташа көрсеткіш 142 мың доллар. Жобаның бағасы 155 миллиард теңге. Жүзеге асып жатқан тағы 9 жоба 12-13 жылдары іске қосылады. Барлығы істеліп жатқан жұмыс белгілі бізге. Жақында мен болғамын, аралағамын, облысты көргеміз. Әсіресе қуантатына электр жүйесін өздеріңіз салып, Ресейден келетін электр қуатының тәуелсіздіктен шыққандарыңыз өте қуанышты жағдай. Жалпы облыс ауыл шаруашылығы жағынан да, мал шаруашылығы жағынан да, әсіресе индустрия, машина құрылым жағынан өте алда келе жатқан өңір болып салынады. Сондықтан табыстарыңызбенен құттықтап, келе жатқан жаңа жылменен еліміздің тәуелсіздігін 20 жылымен құттықтап, зор табыстар тілеймін сіздерге. Рахмет, Орал. Қазір кезекте жер жаннаты Жетісу. Алматы облысы еліміз үшін 9 жолдың торабындағы стратегиялық аймақ. Т
тәуелсіздік алғалы Алматы облысында 1200 кәсіпорын құрылып, 32 мың адам тұрақты жұмысқа ие болды. Аймақтық жалпы өнім көлемі 20 жылда 665 есе өсті. Өңірдің жалпы ауыл шаруашылық өнімі 227,8 миллиард теңгеге жетті. Сонымен бірге облыста электротехникалық өнеркәсіп өркендеді. Қазір Қайнар, Жерсу Пауэр, Азия Электрик, Еуразия нарығындағы ең танымал компанияларға айналды. Бұл сала өндірісінің көлемін 367 миллиард теңгеге жеткізді. Облысқа келген инвестиция көлемі 1,5 триллион теңгеден асты. Елбасының индустрияландыру бағдарламасы шеңберінде 2 жылда 22 кәсіпорын іске қосылды. Жобалардың жалпы құны 250 миллиард теңгені құрайды. Бұл 3560 тұрақты жұмыс орнын береді. Сегодня Алматинская область готова к запуску нового мясоперерабатывающего комплекса мощностью свыше 1000 тонн продукции в год. Аким области сейчас находится на производственной площадке Байсерке Агро. Ансар Турсунханович, вам слово. Аса құрметті Нұрсултан Абишулы, тәуелсіздіктің 20 жылында областын өндеу кәсіпорындарын іске қосу қарқынды жүргізілді. Озық технологиялы агроөнеркәсіп кешені құрылды. Аталған нысандар Алматы қаласының маңында азық-түлік белдеуін дамыту бағдарламасын іске асыруға мүмкіндік бермек. Соның бірі Байсерке агрошаруашылығы. Бұл жерде жемшөп базасынан бастап дайын өнімдер шығаратын мал шаруашылығы кластері құрылды. Бүгін Байсерке агрокомпаниясының 10 түрлі өнім шығаратын ет өндеу кешенін іске қоспақпыз. Нәтижесінде заманауи технологияны пайдалану арқылы жоғары сапалы өнім өндіруге қол жеткізілді. Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, жаңа кәсіпорынды іске қосуға рұқсат етуіңізді сұраймыз. Жетісу өңірінің барлық халықтарын келе жатқан тәуелсіздігінің 20 жылымен құттықтаймын. Мынау жағдайды пайдалана отырып келе жатқан жаңа жыл құтты болсын. Жетісу өңірі ауыл шаруашылығы жағынан белгілі болатын. Қазір мінекей Харгос Алматы темір жолының бойында өндіріс өтеді. Сонан кейін автокөлік жолының бойында өндіріс өркендейтін болады. Ауыл шаруашылығы болғаннан кейін мал шаруашылығы, етті өңдеу, сүт өңдеу облыс үшін өте пайдалы нәрсе болу керек. Алдарыңызға қойылған тапсырма бар. Ол әсіресе көкөніс, алма, апорт өнімін шығару, соларды қолға алады деп сенемін. Заводты іске қосыңыздар, табысты болыңыздар. Баршаларыңызға жақсылық, береке, бірлік тілеймін. Құрметті қауым, дәл қазір тікелей байланыста тәуелсіздігіміздің алтын бесігі Алматы. Алматы қаласының экономикасын өнеркәсіп пен қызмет көрсету саласы құрайды. Аймақтық жалпы өнімнің 5-тен 1 бөлігін осы салалар қамтамасыз етеді. Еліміз аумағындағы барлық банк операцияларының 70%, ел бойынша түсетін салықтың 20%, жеке және көтерме сауда операцияларының 50% Алматыға тиесілі. Және Алматыда кәсіпкерлік саласы тауардың 3-тен 1 бөлігін шығарады. Тәуелсіздік жылдарында машина жасау, химия және тамақ өнеркәсібі бойынша 50-ден астам кәсіпорын ашылды. Олардың ірілері Белкамит, Қазстройстекло, Масладел, Алматы аштықы зауыты. Халықаралық санаттағы Шымбұлақ тау шаңғысы курорты бой көтерді. Еліміздің жалпы ішкі өнімдегі Алматының үлесі 3 есеге өсті. Президенттің индустрияландыру бағдарламасы аясында соңғы 2 жылда 13 жоба іске қосылды. Жүзеге асқан жобалардың құны 222 миллиард теңгені құрады. 2000 жаңа жұмыс орны ашылды. Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында Алматыда жер асты көлігі пайдалануға берілді. Қазақстандағы тұңғыш метро елбасы салтанатты түрде ашты. Метро жұмысының алғашқы аптасында 100 мың жолаушы тасымалданды. Қала тұрғындарының қозғалысы анағұрлым жақсарды. Сейчас на станции Алатау находятся пассажиры и аким города, который расскажет, как работает метро. Ахметжан Смагулович, вам слово. Құрметті елбасы, сізді және барша отандастарымызды тәуелсіздігіміздің 20 жылдығыменен құттықтауға рұқсат етіңіз. По карте индустриализации у нас реализовывается 28 проектов на сумму 258 миллиардов тенге. Самым значимым из них является строительство Алматинского метрополитена, который на прошлой неделе вы запустили. Это быстрый, современный, экологически чистый вид транспорта.
Алматинцы сразу полюбили этот вид транспорта. Ежедневно им пользуются 30-40 тысяч горожан. Уважаемый Лушанович, строительство и запуск этого уникального проекта осуществилось благодаря вашей личной поддержке, за что алматинцы вам выражают сердечную благодарность. Поздравляю алматинцев с запуском метро. Я имел счастье посмотреть все станции. Это уникальный объект, дорогостоящий, красивый, который летом там прохладно, зимой тепло. Мы будем продолжать дальнейшее строительство метрополитена. Это улучшает экологическую ситуацию в городе. И, наверное, просто приятно, что в Казахстане есть город, который имеет тоже свое метро. Всех алматинцев поздравляю с наступающим праздником. Желаю успеха, счастья, благополучия, единства. И аким города успешно выполняет поставленную задачу. Его тоже поздравляем мы. И всего самого хорошего. Құрметті елбасы, ардақты қауым, келесі кезекте біздің ең сүйікті қаламыз Астана. Бірлік пен тату тәтті тірліктің ордасына айналған бас қаламыз елбасының төл перзенті іспеттес. Еліміздің үмітінен сенімінің символы Астана тәуелсіз қазақ елінің қуатты локомотивіне айналды. Тәуелсіздік алған жылдардан бастап, Астана қаласының өңдеуші саласындағы өндіріс көлемі 7 есеге өсіп, 112 миллиард теңгені құрады. Елорда инвестиция көлем жағынан жетекші орынға шықты. Астанаға келген инвестиция көлемі соңғы 10 жылда 8 есеге ұлғайып, 50 миллиард теңгеден 400 миллиард теңгеге жетті. Астана жаңа қала арнайы экономикалық аймағында түрлі салалар бойынша 40 серпінді жоба іске асты. Елордадағы Экатон Плюс, Локомотив құрылыс зауыты, Целин Гидромаш, Ақмола вагон жөндеу зауытының өнімдері бүгінде жоғары сұранысқа ие. Қалада 1997 жылдан бері 1 миллион 200 мың шаршы метр тұрғын үй салынды. Индустриалды инновациялық даму бағдарламасы бойынша құны 16 миллиард теңге болатын 6 жоба жүзеге асты. Астанада жеңіл рельсті трамвай жолының құрылысы басталды. Бүгінгі Астанада ғарыштық зерттеулер, нанотехнология, ақпараттық технологияларды игеруге бағытталған жобалар жүзеге асуда. Соның бірі жоғары жылдамдықпен жүретін тальго вагондарын шығаратын зауыт. Осыдан бірнеше сағат бұрын елбасы салтанатты түрде аталған кәсіпорынның тұсауын кесті. Жаңа өндіріс жылына 150 жолаушылар вагонын шығарады. Қазақстандық өнім жеңіл конструкциялар мен инновациялық материалдардан жасалады. Сондай-ақ Астанада Еврокоптер Қазақстан бірлескен кәсіпорны ЕЦ-145 тікұшақтарын шығаруда. Мен әрине сиқыршы емеспін. Бірақ дәл қазір осы айтылған локомотивтердің бірі менің алақанымда пайда болады. Назар салыңыздар. Ғажап емес пе? Дәл қазір сіздер осы заманауи локомотивтердің бірін жан жақты әртүрлі қырынан көруге мүмкіндік алып отырсыздар. Қошеметтеріңіз. Астанчан, я поздравляю. Мы все здесь астанчане. Нас взяли. Астана біздің еліміздің мақтанышы, сырт қонақтарымызда іштенде күнді-күнгі таңдандыратын тамаша, біздің ен даламызда көтеріліп келе жатқан әсем қала Астананы бәріміз сүйеміз, жақсы көреміз, білесіздер. Сондықтан Астана тек қана өзінің көркеюімен емес, өндіріс орындарыменен Астананың тұрғындарына жұмыс беру мәселесін шешуіміз керек. Жаңағы көрсетілген жаңа вагон жасау заводы Қазақстанда бұрын соңды болған емес. Испания компаниясын бірге шығарып жатқан, бұның мақсаты 2014 жылға дейін Қазақстандағы жолаушылардың жүруінің уақыты 2 есе қысқаратын болады. Барлық Қазақстанда тез пойыз жүретін болады. Сондықтан құтты болсын. Еще раз поздравляем всех казахстанцев, и у нас на очереди следующий регион. Павла
павлодар облысының өнеркәсіптік әлеуеті бай. Бұл ресурстық база аймақта көп салалы индустриалдық кешен қалыптастырды. Тәуелсіздіктің 20 жылдық белесінде аймаққа тартылған инвестиция көлемі артып, ол 1 триллион теңгеге жуықтады. Облыстың өнеркәсіптік өндірісі 20 жылда 256 есеге артып, 844 миллиард теңгені құрады. Сыртқы сауда айналымы 12 есеге көбейіп, 3,5 миллиард доллардан асты. 2 жылда жалпы құны 155 миллиард теңгені құрайтын 62 жоба индустрияландыру бағдарламасы бойынша іске қосылып, 3300 жаңа жұмыс орны ашылды. Қазақстан электролиз зауыты, Қазэнергокабель, Каустик акционерлік қоғамы сынды кәсіпорындар қазақ өнеркәсібін сапалы технологиялық деңгейге көтерді. Ауқымды жобалардың бірі жылына 3000 жүк вагонын шығаратын қазақстандық вагон құрылысы зауыты. Кәсіпорын қолданысқа берілгелі еліміздегі жүк тасымалдау рекордтық көрсеткішке жетті. Жоба халықаралық жүк тасымалындағы қазақстандық үлесті арттырды. Сөз облыс әкімі Бақытжан Сағынтаевқа беріледі. Павлодар өңірі, кезек өздеріңізде. Аса мәртебелі елбасы, ел тәуелсіздігінің 20 жыл ішінде облыста экономика құрылымы толығымен өзгеріп, өңдеу өндірісінде үлесі 67%-ға дейін жоғарылады. Жаңа салалар дамып, 45 ірі кәсіпорын ашылды. Жуырда ғана сіз құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы Павлодар өңірінде арнайы экономикалық аймақ құру туралы жарлыққа қол қойдыңыз. Бұл маңызды шешім заманауи жоғары технологиямен жабдықталған жаңа өндірістерді ашуға мүмкіндік беріп, электр энергиясын деген сұранымды арттырады. Сондықтан да сіздің тапсырмаңыз бойынша бүгінгі күні барлық станциялардың энергия блоктарында жөндеу жұмыстары қарқынды жүруде. Біз қазір Павлодар энергия кәсіпорнының 3-ші жылу энергия станциясындамыз. Мұнда жаңа турбин агрегатын орнату жұмысы аяқталды. Нәтижесінде станцияның қуаты 65 мегаватқа өсіп, 505 мегаватты құрады. Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, турбинаны іске қосуға рұқсат етіңіз. Жетістіктеріңізбен құттықтаймын. Бүкіл Қазақстанның өңірлерінде Павлодардың қосқан үлесі ерекше зор. Электроэнергиямыздың 40%-ын артығы жалғыз Павлодарда ғана шығады. Көмір өндірудің негізгі көлемі Павлодарда шығады. Сондықтан бүгінгі электр жүйесін 65 мегаватқа қосып отырғандарыңыз бұл бүкіл Қазақстанның экономикасы үшін өте үлкен жағдай. Я поздравляю всех павлодарцев с успехами, с которыми вы встречаете 20-летие независимости. Поздравляю с наступающим Новым годом. Как всегда, павлодарцы будут в передовых рядах выполнения индустриальной инновационной программой нашей страны на благо нашего народа, на благо жителей Павлодара. Запускайте предприятие. Павлодар өңіріне алғысымызды айтамыз. Телекөпір жұмысын Атырау облысымен жалғастырамыз. Тәуелсіздік жылдарында Атырау облысы серпінді дамыған аймаққа айналды. Өнеркәсіп өнімінің құны 3 триллион 120 миллиард теңгеге жетті. Ал өнеркәсіп өндірісі 44% артты. Атырау өңірінде 130 кәсіпорын ашылып, 30 мың адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Химия өнеркәсібі қанат жайды. Облыста 4 миллиард 290 миллион теңгенің резина және пластмасса өнімдері шығарылды. Атырау облысы инвестиция тарту жөнінен еліміз бойынша көш бастап тұр. Соңғы 3 жылда облысқа 3,4 триллион теңгеден астам қаржы келген. 2 жылда индустрияландыру бағдарлама шеңберінде 22 жоба іске қосылды. Қазақстан мен Орта Азиядағы газ турбиналық қондырғыларды жөндеу және сервистік қызмет көрсету жөніндегі жалғыз кәсіпорын Атырауда орналасқан. Атырау готов к запуску завода «Рауан-Налка». Аким области находится на производственной площадке и готов выйти на связь с нами. Аса қадірмені Нұрсұлтан Әбішұлы, Атырау облысы халқы атынан сізді және бүкіл қазақстандықтарды келе жатқан ел тәуелсіздігінің 20 жылдық мерекесімен құттықтаймын. Сіздің дана саясатының арқасында ел тарихында атаулы мейрамды облыс, республикалық ірі-ірі бағдарламаларды уақытынан бұрын аяқтап, халықтың шынайы өмірінен көрініс тапқан үлкен жетістіктермен қарсы алуда. Бүгін сіздің қатысуыңызбен өңірді индустрияландыру шеңберінде жүзеге асатын жаңа өнеркәсіп нысаны қазіргі коммуналдық шаруашылыққа керекті су тазалау, сондай ақ мұнай газ саласында көмірсутекті сутекті өндіру, даярлау, тасымалдау үшін аса қажетті химиялық реагенттер зауытын іске қосамыз. Бұрын осының бәрін шетелден сатып алсақ, енді өзімізде өндіруді қолға алып отырмыз.
өнім әлемдік талаптарға сай кейбір компоненттері одан да жоғары. Сол сияқты алдағы 2 жылда осындай жаңа 30 инновациялық жоба ашылатын болады. Құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, қазір жаңа зауытты іске қосуға рұқсат етіңіз. Барша атыраулықтарды жеңістеріменен мен шын жүрегімнен құттықтаймын. Мұнай өңірі Атырау, бірақ та басқа өндірістерді өркендету керек деген менің берген тапсырмам бар. Соған байланысты мұнай өңдеу, басқа да өндірістер, мамандар дайындау өсіп өркендеп келе жатыр. Атыраулықтардың ерен еңбегі мына біздің тәуелсіздігіміздің мерекесіне деген үлкен сыйлық болып саналады. Сондықтан баршаларыңызды мерекемен құттықтап, жаңа жылмен құттықтап, денсаулық, жанұяда бірлік, елімізге тыныштық, бастарыңызға бақыт тілеймін. Іске қосыңыздар. Іске сәт, Атырау. Кезек солтүстік Қазақстан облысында. Аймақ 20 жылда тамақ өнеркәсібін жолға қойды. Әсіресе экспорттық өнімінің үлес салмағы артты. Солтүстік Қазақстан облысында өнеркәсіп өндірісі 20 жылда 115 есе өскен. Еңбек өнімділігін арттыру арқылы аймақта өндірілген жалпы өнім көлемі 329 есе өсіп, 470 миллиард теңгені құрады. Облыс толық циклді өндіріске көшкен ең алғашқы аймақ. Мәселен, биыл өңірде 8,8 миллион тонна астық жиналды. Бүгінде еліміздегі ұн мен макарон өнімдерінің 1/4 бөлігі осы өңірде шығарылады. Қызылжарда өндірілген азық-түлік өнімдері Оңтүстік Азия елдеріне молынан экспортталуда. Бұдан бөлек, бұл жоғары технологиялы ірі өнеркәсіп аймағы қорғаныс саласының кәсіпорындарында бүгінде мыңдаған адам қайта даярланып жаңа өнім шығаруда. Бұл Петропавл ауыр машина жасау зауыты, Сиксто, Мұнаймаш, Киров атындағы зауыт және тағы басқалары. 2 жылда индустрияландыру бағдарламасы бойынша өңірде құны 18 миллиард теңгені құрайтын 20 жоба іске қосылды. Аймақта құрылыс материалдары, резина, пластмасс өндірісі жолға қойылған. У нас на связи Петропавловск. Серик Белялов, аким области, находится на предприятии ЕГЭН и готов к запуску нового промышленного предприятия. Аса Курметте Ельбасы, за годы независимости, благодаря вашей мощной поддержке, экономика региона существенно преобразилась. Выпускаются различные типы вагонов, оборудование для нефтегазовой промышленности. В сельскохозяйственной отрасли развивается экспортный потенциал не только в производстве зерновых, но и мясной продукции. Область намерена и дальше развивать пищевую промышленность, обеспечивая продовольственную безопасность всего региона. Сегодня мы готовы к запуску еще одного объекта, реализуемого в рамках программы форсированной индустриализации. Это мельнично-макаронный комплекс ТО «ЕГЭН» производительностью более 4000 тонн продукции в год. Глубокоуважаемый Нурсултан Абишевич, просим вас дать старт новому производству. Поздравляю североказахстанцев с успехами, особенно урожаем зерновых в этом году рекордным. И промышленность мощная, машиностроительная, высокотехнологичная, высококвалифицированные кадры у вас имеются. И вот дальнейшая переработка сельхозпродукции – это задача, поставленная в целом перед аграрным сектором и в том числе североказахстанской областью. Я всех вас поздравляю с наступающим праздником, с Новым годом. Всем жителям области желаю счастья, благополучия и здоровья. Запускайте предприятие. Солтүстік өңіріне рахмет. Наше следующее включение из Южного Казахстана. Тәуелсіздік жылдарында оңтүстік Қазақстан облысында жалпы ішкі өнім 160 есе өсіп, 1 триллион 205 миллиард теңгеге жетті. Өңірде 180 кәсіпорын тұрақты өнім өндіруде. 20 жылда аймақта минералды тыңайтқыштар өндірісі, битум зауыты, оңтүстік арнайы экономикалық аймағында тоқыма кластер дамуда. Соңғы 2 жылда индустрияландыру бағдарламасы шеңберінде 36 жоба іске қосылды. Ордабасы құс, Комбистрой сынды ірі компаниялар оңтүстіктің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуде.
аймақ башысы қазір жаңадан құрылған Шымкент-Кашемир фабрикасында облыс әкімі өңірді индустрияландыру барысы туралы әңгімелеп беруге дайын. Байланыста Шымкент. Жоғары мәртебелі елбасы, құрметті қатысушылар, индустрияландыру картасы шеңберінде биылғы жылы облысымызда 2000 жаңа жұмыс орындарын қамтитын 28 жоба іске асырылды. Бұдан бөлек, құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, өзіңіздің тапсырмаңызға сәйкес, шағын және орта бизнесті дамытуға байланысты облыста кешенді шаралар қабылданып, биылдың өзінде 1542 жоба іске асырылып, 14200 жаңадан жұмыс орындары ашылды. Бүгін оңтүстік арнайы экономикалық аймақта Шымкент, Кашемир тоқыма өнімдерін шығаратын кәсіпорын тұсауын кескелі тұрмыз. Бұл кәсіпорын өңірдегі қой шаруашылығын дамытуға, соның ішінде қой жүнін тиімді өңдеуге өз үлесін қосатын болады. Өндірісті іске қосуға рұқсат етіңіз. Оңтүстік Қазақстан облысындағы барша ағайынды келе жатқан мерекеменен, жаңа жылменен құттықтаймын. Жақында мен болдым, араладым. Облыста жасалып жатқан қыруар жұмыстарға әбден қанықпыз. Сондықтан мынау жаңа завод қазіргі жіберейік деп отырғаным өте керек. Кашемир деген ол жүннің түбіті болып саналады. Өте қажет бәріміз үшін. Және оңтүстікте мата тоқу мәселесін қолға алып отырмыз, осы жағын көбейте беруіміз керек. Бұл қуанышты жағдай. Барлық отырған жұмыскерлерді осы мекемеде жұмыс істейтін құттықтаймын, құрылысшыларды да құттықтаймын. Іске қоса беріңіздер. Іске сәт, оңтүстік Қазақстан. Енді көрікті көкше өңіріне ойыссақ, Ақмола облысы 20 жылда аграрлық саламен қатар биотехнология саласындағы инновацияны дамытты. Бүгінде аймақтың Астананы азық түлікпен қамтамасыз етудегі рөлі басым. Ақмола облысы Қазақстанның инвестициялық тартымды аймағына айналып келеді. Тәуелсіздік алғалы Ақмола өңірінің өнеркәсіп өнімінің көлемі 180 миллиард теңгеге, немесе 130 есе өсті. Ақмолалықтар 20 жылда ел үшін аса маңызды 20 профильді кәсіпорынның қызметін жоғары сапаға көтерді. Облыста машина жасау, құрылыс индустриясына қажет өнімдер шығарылуда. Осылайша аймақтың өнеркәсіп өндірісіндегі өңдеуші саланың үлесі 85%-ға жетті. Тек Ақмола облысында ғана подшипник өндірісі жолға қойылған. Зауыт өнімінің 90%-ы экспортталады және өңірде электровоздарға жөндеу жүргізіледі. Қарқынды түрде құрылыс индустриясы, металлургия, химия саласы және машина жасау дамып келеді. Бұл КамАЗ Инжиниринг, Қамқор Локомотив, Степногор Тау Химиясы комбинаты. Индустрияландыру бағдарламасы бойынша 2 жылда құны 91 миллиард теңге 29 жоба іске асты. Нәтижесінде 4000 жұмыс орны ашылды. Ең ірі жоба Алтынтау Көкшетау алтын өндіру фабрикасы. Инновациялық жолмен мұнда жылына 15 тонна алтын өндіріледі. Уважаемый Нурсултан Абишевич, в Степногорске построен завод по производству химических средств защиты растения «Астана Нан Кемикалс». И сейчас там находится аким области. Сергей Дьяченко готов представить новый проект. Глубоко уважаемый Нурсултан Абишевич, в рамках государственной программы по форсированному индустриально-инновационному развитию в области реализуется 43 проекта на общую сумму 647 миллиардов тенге. Все введенные в строй новые производства дают готовую продукцию и уверенно осваивают производственные мощности. Сегодня мы представляем проект ТО «Астана Нан Кемикалс», завод по выпуску 15 миллионов литров пестицидов и гербицидов, необходимых для повышения урожайности зерновых культур. Производственные мощности позволят компании вытеснить импорт и обеспечить потребность не только региона, но и всей республики. 20% продукции пойдет на экспорт в страны Центральной Азии и Россию. Уважаемый Рустам Абишевич, прошу вашего разрешения на открытие завода. Поздравляю ахмолинцев с успехами, с которыми вы встречаете праздник 20-летия независимости. Селяне обрадовали нас рекордным урожаем. И теперь промышленности эти пестициды очень сельскому хозяйству нужны. Это была необходимая новая продукция для нашей страны. Поздравляю с окончанием строительства. Всем труженикам, всем жителям Ахмолинской области желаю всего самого доброго, крепкого здоровья, успехов. Запускайте.
Спасибо, Степногорск. Такими были индустриальные достижения регионов. Уважаемый Нурсултан Абишевич, уважаемые участники форума. А теперь мы переходим к народным стройкам. Эти мегапроекты – гордость нашей страны. Соның бірі Алматы облысы аумағында аз уақыт ішінде бой көтерген Мойнақ су электростанциясы. Посмотрите на виртуальную модель Мойнакской гидроэлектростанции. Это первая высоконапорная ГЭС, построенная на пространстве СНГ. За счет 500-метрового перепада уровня, который обеспечивается на протяжении 9-километрового деривационного туннеля, создается мощнейший напор. В результате расход гидроресурсов на 1 мегаватт мощности составляет всего четверть кубометра воды в секунду. Это в 15 раз эффективнее, чем на любой другой гидроэлектростанции. Планы по строительству Мойнакской гидроэлектростанции рассматривались в разные годы, но реализовать его полностью удалось только в период независимости Казахстана. Рост экономики требовал производства собственной электроэнергии и сокращения зависимости от импорта энергоресурсов. Строительство ГЭС было ускорено. Мойнак превратился в поистине народную стройку и крупнейший за годы независимости Казахстана объект в сфере энергетики. Длина туннеля составляет 9 километров. Высота каменно-набросной плотины достигает почти 100 метров. Объем Бестюбинского водохранилища позволяет накапливать до 300 миллионов кубометров воды. Две мощные гидротурбины вырабатывают 300 мегаватт электроэнергии. Гидроэнергетикалық кешен туралы кеңірек Самрук Энерго акционерлік қоғамының басқарушы директоры Есберген Әбітайұлы Әбітаев әңгімелейді. Аса қадірменді елбасы, сіздің тапсырмаңыз бойынша салынған Мойнақ су электростанциясы еліміздің оңтүстік өңірін электр қуатыменен қамтамасыз етеді. Тағы бір айта кететін жағдай, аталған жобаға бюджеттен қаражат жұмсалған жоқ. Құрметті президент мырза, Мойнақ су электростанциясының құрылыс жұмыстары аяқталды. Станцияның бірінші гидроагрегатын реттеу және іске қосу жұмыстарын бастауға рұқсат етіңіз. Мойнақ гидроэлектростанциясы көптен күткен объект болатын. Оңтүстіктегі электроэнергияның тапшысын біз бәріміз білеміз. Сол тапшылықты толығымен толықтыратын өте қажет, өте тиімді және бағасы төмен электр жүйесі болып саналады. Көп жыл болды біздің осы шығымен шұғылданғанымызға. Қытай Халық Республикасынан бірге шешіп жатырмыз бұл мәселені. Барлықтарыңызды станцияның құрылысының бітуіменен құттықтаймын. Құрылысшыларды, монтажниктарды, энергетиктерді табыстарыңыз мол болсын, болашақтарыңыз зор болсын деп айтқым келеді. Іске қосуға рұқсат. Рахмет, Мойнақ. Энергетикалық ресурстарды басқарумен қатар, Қазақстан бүгінде Евразия құрлығының барлық бағыттарымен байланыстыратын ірі көлік магистралдарын дамытуда. Казахстан, обладая уникальным географическим положением и развитой транспортной инфраструктурой, имеет все шансы стать мировым транспортно-логистическим хабом. И первым шагом к формированию Казахстана в качестве международного хаба стало открытие транспортно-логистического комплекса мирового уровня и специальной экономической зоны Хоргос «Восточные ворота». Хаб Хоргос обеспечит интеграцию Казахстана в мировую транспортную сеть и откроет новые транспортные связи между Азией и Европой. Объединение внутренней и внешней сетей транспортно-логистических терминалов даст значительный импульс к стремительному развитию экономики Казахстана. Эффективная взаимосвязь различных видов транспорта будет обеспечена под единым управлением национальной компании «Казахстан Теміржолы». Ірі темір жол тармағының бірі, қадірлі елбасы, сіздің арнайы тапсырмаңыз бойынша салынған Жетіген Қорғас бағыты. Международный центр приграничного сотрудничества «Хоргос» – крупнейший казахстанско-китайский проект. Это первая в мире территория безвизового посещения граждан, находящаяся на границе двух государств. Уже построено 29 объектов, в том числе контрольно-пропускной пункт, транспортно-пешеходный переход, автодороги, подготовлена объединенная система видеонаблюдения и охраны периметра. С вводом центра приграничного сотрудничества в эксплуатацию увеличится объем
проблемы грузопотока, справиться с которым сможет новая линия «Житыгенкоргаз». Это будет второй железнодорожный переход между Казахстаном и Китаем. Обслуживать Международный центр приграничного сотрудничества «Хоргоз» будет станция «Алтынколь», где построена вся необходимая инфраструктура. К заселению готов и жилой поселок Нуркент, где будут проживать не только железнодорожники, но и весь персонал Международного центра. Всего же открытие движения по новой железнодорожной линии позволит создать более 2000 рабочих мест. На днях в Харгосе произведена состыковка казахстанско-китайских железных дорог. Телекамеры установлены на станции «Алтынколь», и слово предоставляется вице-президенту национальной компании «Казахстан Теміржолы» Ерику Султанову. Уважаемый Нурсултан Абишевич, строительство железной дороги Харгос-Житыген завершено точно в срок. Второй железнодорожный переход между Казахстаном и Китаем технически готов к пропуску поездов. Это открывает огромные перспективы для транзита грузов через Казахстан, Китай и обратно. Комплексное обслуживание грузопотоков обеспечит МЦПС «Харгос», основа крупного логистического хаба и станция «Алтынколь». Трудиться на линии будут 2055 железнодорожников. Разрешите открыть движение по новому транзитному маршруту. Строительство железной дороги всегда считалось важнейшим во все времена, во всех государствах. А мы за короткое время по Казахстану построили 1300 километров железных дорог. И эта дорога 390 километров от китайской границы до Алматы. То есть оживление будет по всей трассе. Это большое радостное событие, решенное по моей личной договоренности председателем Китайской Народной Республики господином Хузинтао, именно строительство вот этого центра. Я уверен, что центр возрастет как большой город, соединяющий наши страны, где будем совместно делать бизнес. Поздравляю вас всех с этой победой, успехом, и начинайте работать. Биыл іске қосылған тағы бір темір жол тармағы өзен Түркменстанмен мемлекеттік шекара бағыты. Жаңа жол Қазақстанды Парсы шығанағымен байланыстырады. Узень – государственная граница с Туркменистаном. Дорога на Персидский залив. Это наше окно, прорубленное независимым Казахстаном к морским портам мира. Проект напрямую свяжет Казахстан, центральные регионы России через Туркменистан с Ираном, странами Персидского залива, Южной и Юго-Восточной Азии. Объем перевозок только в первый год эксплуатации составит до 9 миллионов тонн. Реализация проекта придаст новый импульс развитию экономики всего Западного Казахстана. Уже построена новая станция «Булашак» с современной инфраструктурой и социальными объектами. Расширена и модернизирована станция «Узень». Благоустроены разъезды. Новыми рабочими местами обеспечены более 800 человек. У нас прямое включение со станции «Булашак» Мангистауской области. Слово предоставляется вице-президенту национальной компании «Казахстан Теміржолы» Эримеку Кизатову. Добрый день, уважаемый Нурсултан Абишевич. Линия «Узень» – государственная граница с Туркменистаном, построена по вашему поручению в рекордно короткие сроки. Благодаря новой железной дороге расширился экспортный и транзитный потенциал Казахстана. 80% заказов строительства «Казахстан Теміржолы» разместила внутри страны. Более 2000 строителей проложили 146 километров пути, построили 7 станций разъездов, 86 искусственных сооружений, 4 моста. Линия сегодня полностью готова к эксплуатации. Уважаемый Нурсултан Абишевич, рядом со мной находится самый юный житель станции «Булаша». И мы просим вас дать старт началу движения поездов. Теміржол деген елдің өмірі экономиканың өркендеуіне жұмыс істейді. Біз әр жаққа, әр тарапқа шығуға жол ашуымыз керек экономикамызға. Сондықтан Түркмен президенті, Иран президенті үшеуміздің қол қойған құжаттың арқасында бұл теміржол құрылысы қазір аяқталды. Құттықтаймын құрылыстың аяқталуымен. Табысты болыңыздар. Жүріңіздер. Thank you.
теміржолшыларға алғысымызды айтамыз. Жақын болашақта Қазақстан Европа мен Үлкен Азия арасындағы алтын көпірге айналады. Бұған қазақ елі Батыс Европа, Батыс Қытай халықаралық көлік дәлізін салу арқылы қол жеткізеді. Современный мегапроект мирового значения «Западная Европа, Западный Китай». Один из важнейших международных транспортных и транзитных узлов на пути из Восточной Азии в страны Западной Европы. Строительство магистрали планируется полностью завершить в 2013 году. К 2020 году грузооборот увеличится в два раза. Скорость доставки товаров между Западной Европой и Китаем сократится в 3,5 раза по сравнению с действующим морским путем. Эта гигантская трансконтинентальная артерия имеет огромное значение и для развития нашей страны. На сегодня в проекте работает более 35 тысяч человек. Вокруг дороги будет налажена разветвленная инфраструктура. Импульс будет дан развитию малого и среднего бизнеса, сервисной индустрии, туризму и другим секторам экономики. Сөз Қазақстан Республикасы көлік және коммуникация министрі Берік Қамалиевке беріледі. Аса қадірлі елбасы, сіздің идеяңызбен басталған Батыс Европа, Батыс Қытай мегажобасы басқа елдерде теңдесі жоқ ғасыр құрылысына айналды. Ел экономикасының күретамыры болатын жол аса жоғары қарқынмен іске асырылуда. Магистраль құрылысында 35 мың адам жұмыс істейді. 6 мың техника іске қосылған. Биылдың өзінде осы жолдың 780 километрі, ал Жамбыл облысында жаңадан 250 километр жол салынды. Солардың бірі қазір біз тұрған Тараз-Шымкент учаскесі. Құрметті Нұрсұлтан Абишевич, осы учаске бойынша көлік қозғалысын бастауға рұқсат етуіңізді сұраймыз. Бұл автокөлік дәлізі Алматы облысы, Жамбыл облысы, оңтүстік Қазақстан, Қызылорда, Ақтөбе арқылы Ресейге шығып Еуропаға кетеді. 10 миллион халық тұратын жұртшылықтың ортасынан салынған автокөлік жолы, бұның ешқандай баламасы жоқ. Еш уақытта Қазақстанда мұндай жобаларды біз іске асырып көргеміз жоқ. 2700 шақырым автокөлік жолында қаншама бекеттер, қаншама жұмыс орындар ашылады, қаншама өндірістер жұмыс істейтін болады. Бүкіл елге жақсылығын тигізеді. Бұл жол арқылы жүретін көліктен Қазақстан ақша тауып отырады. Сондықтан бұның оңай емес жол әрине, біздің салған қаражатымыз аз емес, бірақ та болашақта Қазақстанға жұмыс істейді деген үлкен үмітпенен жасап отырмыз. Барлық құрылыстарды құттықтаймын. Әлі алдымызда талай жұмыс бар. Соның бәрін тезірек бітіруге күш салыңыздар деп есептеймін. Мына жолды жіберіңіздер. Сәтті сапар. Аса қадірлі елбасы, құрметті қонақтар, біз бүгін тікелей эфир арқылы елдің өркендеп индустрияландыру бағдарламасының жемісті іске асып жатқанынан хабардар болдық. Қазақ елі әлемдегі бәсекеге қабілетті елдер санатына ену үшін әлі талай тындырымды істер атқарады. Создание новых рабочих мест, постоянный рост доходов населения, повышение качества товаров под брендом «Сделано в Казахстане». Все это – результат программы президента по новой индустриализации страны. Сильный Казахстан построим вместе. Алға, Казахстан! К 2020 году Казахстан должен иметь все признаки и атрибуты работающего государства инновационного типа. Нурсултан Назарбаев. Форсированная индустриализация страны положила начало перехода к модели умной экономики. За два года работы создана прочная основа для развития инноваций. Выстраивается связь между наукой и производством. В ближайшие три года инновации станут ключевым инструментом развития индустрии.
последующем. Индустрия станет не только потребителем, но и главным генератором инновационных разработок. Внедрению новых технологий будет способствовать созданная в последние годы инновационная инфраструктура, научно-исследовательские центры и лаборатории, конструкторские бюро, офисы коммерциализации и технопарки. Назарбаев университет становится передовым центром по притяжению лучшего мирового опыта, сотрудничества науки и бизнеса, подготовки специалистов для наукоемких отраслей. Высокотехнологичные проекты в приоритетных секторах станут основой экономики нового формата. Это создание глубоких переделов нефтехимии, формирование целой линейки продуктов с высокой добавленной стоимостью. Появятся новые предприятия в Атырауской, Жамбылской и Павлодарской областях. Будут построены новые заводы по выпуску металла и изделий из него, стального проката, металлизированного продукта, аффинажного золота. Сформируются целые подотрасли в машиностроении, получит развитие станко- и приборостроения. Вырастет доля альтернативных источников и энергосберегающих технологий. Модернизация и строительство новых генерирующих мощностей обеспечит нашу энергетическую независимость и увеличит экспорт электроэнергии. Строительство трех крупных международных туристических центров позволит принимать до 3 миллионов туристов ежегодно и обеспечит занятость тысяч граждан в этих регионах. Ключевую роль в реализации перечисленных инициатив будет выполнять сам Рубхазына. Форсированно закладываются основы для самых перспективных отраслей экономики будущего и в первую очередь космической. В ближайшей перспективе будут созданы сборочно-испытательный комплекс космических аппаратов и система дистанционного зондирования Земли. Значительно повысит эффективность промышленных процессов нанотехнологии. Мы стали страной, исследующей мирный атом. Приоритетное внимание уделяется научным разработкам в области радиационной экологии и безопасности ядерной энергетики. С открытием Национального центра биотехнологии появились возможности для новых биоразработок в сельском хозяйстве, экологии, пищевой промышленности и здравоохранении. На профилактику болезней и активное долголетие направлен мультипроект «Байтерек». Откроется центр трансплантации органов и тканей. К 2020 году продолжительность жизни в нашей стране увеличится до 72 лет. Наука становится базой умной экономики Казахстана. Принято решение о закреплении на законодательном уровне обязательств недропользователей отчислять не менее 1% от выручки на НИОКР. Индустриализация потребует специалистов новой волны в государственных и бизнес-структурах всех уровней. Целый класс инженерно-технических работников новой формации. Поэтому главная ставка сделана на развитие человеческого капитала. Госпрограмма развития образования предоставит возможность непрерывного обучения. Будет создана сеть колледжей мирового уровня в партнерстве с ведущими зарубежными учебными заведениями и бизнес-сообществом. Сотни тысяч казахстанцев пройдут переподготовку и приобретут востребованные профессии по программе «Занятость-2020». Экономика будущего невозможна без образованной, здоровой и конкурентоспособной нации. Будет сильная экономика, будет благополучной страна. Мы передадим будущим поколениям мощную индустриальную державу. Тәуелсіздіктің 20 жылдығы қарсаңында өтіп отырған салтанатты кешімізді әрі қарай жалғастырамыз. Сегодня мы увидели поистине индустриальный парад областей. Первые результаты больших народных строек. Изменился индустриальный облик нашей страны, появились сотни предприятий. И мы уверены, что они будут претендовать на звание лучших, как в области качества, так и в социальной ответственности. Сейчас будут вручены премия качества «Алтын Сапа» и премия по социальной ответственности бизнеса «Парыз». Президент нашей страны сегодня на этой сцене вручит специальные призы. Индустриальный прорыв и лидер индустриализации. А победители будут чествовать самые лучшие исполнители Казахстана. Thank you.
сейчас мы приступаем к церемонии награждения лауреатов премии по социальной ответственности бизнеса «Парыз». Премию вручают народная артистка Республики Казахстан Нуржамал Усимбаева. Еңбегері Қазақстанның еңбек сіңірген ұстазы Аягүл Миразова. Қазақстанның халық артисі Роза Рымбаева. Және біздің тәуелсіздігіміздің құрдасы сәби күнінде елбасының қолынан Нұрсұлтаннан Нұрсұлтанға деген жазуы бар кітап алған Назарбаев университетінің студенті Нұрсұлтан Томбиев. А также обратите внимание, юный актер, сыгравший одну из главных ролей в фильме «Небо моего детства» Ельжас Альпиев. В номинации «Лучший социальный проект года» лауреатами становятся от крупного предпринимательства, акционерное общество «Казатомпром», и премию получает председатель правления Владимир Школьник. За 2010-2011 годы на социальные проекты компании было выделено более 30 миллиардов тенге. При поддержке компании в Астане построен дворец творчества школьников. Наши поздравления! Ірі бизнес өкілдерінің арасында үздік келісім шарт номинациясы бойынша жеңімпазымыз Казгермұнай біріккен кәсіпорны. Марапаттау үшін сахнаға бас директордың бірінші орынбасары Әнуар Ахметжановты шақырамыз. Компанияның ұжымдық шарт көптеген қосымша төлемақылар мен жеңілдіктердің кепілі боп саналады. Құтты болсын, жеңістен жеңіске жете беріңіздер. В номинации «Лучшее социально ответственное предприятие» лауреатом от крупного предпринимательства становится ТО «Иволгахолдинг». Премию получает заместитель генерального директора Александр Розинов. В 2011 году на спонсорство и благотворительность компании было выделено 324 миллиона тенге. Ваши аплодисменты! Экологияға қосқан үлесі үшін номинациясының егері ірі кәсіпкерлік нысаны Петра Казахстан Oil Products жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Сахна төріне компанияның бас директора Асылбек Кәрібаевты шақырамыз. Аталмыш компания қалдықсыз технологияларды қолданысқа енгізу үшін бюджеттен 1 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсаған.
сахнаның сәнін келтірген аруларымызға құрмет қошымет. Азамат, ты заметил, какие были красивые украшения на наших девушках? Кандай керемет. И самое главное, самое приятное, что все это сделано у нас в Казахстане. Дорогие друзья, давайте поаплодируем нашим отечественным производителям, которые работают во благо нашей экономики. Жасасын Казахстан! Еліміздің қуатын еселей түсетін азаматтар көбейсін. Қуатты Казахстанды бірге көркетейік. Қуатты Казахстан! Встречайте! Барлық салада экономика, бизнес, ғылымда алда болып, алтыннан алқа тағамыз. А сейчас мы начинаем церемонию награждения премии качества «Алтын Сапа». Чемпионам бизнеса вручают награды наши спортсмены, которые только за последний месяц стали чемпионами мира. На сцене олимпийский чемпион, трехкратный чемпион мира по тяжелой атлетике Илья Ильин. Ваши аплодисменты! Бокстан әлем чемпиона Абуталипов Канат. Четырехкратная чемпионка мира по шахматам, недавно вновь подтвердившая свой титул, Жансая Абдымалек. Және шахматтан ең жас, екі дүркін әлем чемпиона, отандасымыз, жеті жасар Бибісара Саубаева. Итак, в номинации «Лучшее предприятие производственного назначения» побеждает субъект крупного предпринимательства ТОО «Кайнар АКБ». Премию получает председатель совета директоров Куаныш Ажмагамбетов. Это крупнейший производитель аккумуляторных батарей. Компания выпускает более 1 миллиона аккумуляторов в год. Жеңісіңіз құтты болсын аға!
куттықтаймыз. В номинации «Лучшие предприятия, оказывающие услуги» лауреатом становится представитель крупного бизнеса, акционерное общество «Народный сберегательный банк Казахстана». Премию получает председатель правления Умыт Шаяхметова. Этот банк – лидер отечественного рынка, оказывающий самый широкий спектр услуг. Халық тұтынатын тауар шығарушы үздік кәсіпорын болып, әрі бизнес өкілі Астана Групп холдингінің құрамына кіретін Қостанай мель комбинат тағайындалды. Марапатты қабылдайтын холдинг президенті Нұрлан Смағұлов. Кәсіпорын бидайды сақтау әрі өңдеу, макарон өнімдерін шығарумен айналысады. Диірмендері тәулігіне 380 тонна ұн өндіреді. Since you've been gone, where did I go wrong?
тамаша нурға жапстан отанымның гүлден ап дамуына әр баласы тын бастан атсалысқан көз қуанта жасыл желек баулары алатаудай асқақ асқақ таулары барлық қазақ жұдырықтай жұмылды орындалды бабалардың арманы егемен болып еңселі еліктің туын ұстады қайсарлы менің қазағым қырандай көкке ұшқаным сүйіне берсін достарым қиыне берсін дұшпаным жасай бер мәңге отаным жасай бер мәңге қазағыстаным олар ғайыр далама жасаламын алыс кетсем аңсаймын таусамалын қазақтың көңілі кең даласындай туған жер құдіретіңе мен тамсанамын отаным дүрсілдеген жан жүрегім алаштың атбалдары алғыр едің өткеніңе қаймықпа отан анам келешегім кемелді бар білерім егемен болып еңселі елдіктің туын ұстадым қайсарлым менің қазағым қырандай көкке ұшқаным сүйене берсін достарым күйене берсін дұшпаным жасай бер мәңгі отаным жасай бер мәңгі қазақстаным айбын рухы бір халқымның ел басын басқарған жарқын ғой әр күннің нарқын біл парқын біл оу халайық қолда бар салмақты бағалы алтынның молайтқан күннен күнге табысымды қашаннан бағалаған әр ісімді ел басы мен ел үшін бір болайық ешкімге таптатпаған намысымды жасай бер мәңгі отаным жасай бер мәңгі қазақстаным туған елім көрген азаптың бабалардың аңсар еді азат күн тәуелсіздік бой тұмары елімнің одан асқан қастері жоқ қазақтан тәуелсіздік екен ғой шекерде осы жолда талай борыш өтелген ерлеріне қуат берсін алаштан көк байрақты көкке биік көтерген тәуелсіздік алашымның шегін нұрлы
болсам туған ел. Түнмен бірге жаратылған күндегіз тәуелсіздік алашымның арманы. Тәуелсіздік алтын күнім таңдағы. Тәуелсіздік бесік жүрек. Тәуелсіз Қазақстан, қыран құстай қанатын кенге жайып, жылдан жылға биікке самғап келе жатқан отанымыз жасасын. Это взлет страны Беркута. Наши мечты сбываются уже сегодня. Мы уверены в завтрашнем дне. Символ всего этого – Астана! Бүгінгі іске қосылған жобалар, елімізде атқарылып жатқан игі шаралар – бәрі біздің болашағымыз үшін. А сейчас, пожалуй, наступил самый кульминационный момент нашего вечера. Аса қадірлі Нұрсұлтан Әбішұлы, парыз сыйлығының гран-при мен арнайы сыйлықтарды өзіңіз тапсырсаңыз, біз үшін үлкен мәртебе болар еді. Сізді сахна төріне шақыруға рұқсат етіңіз. Бизнестің әлеуметтігі жауапкершілігі жөніндегі парыз сыйлығының гран-прие, Тенгишев Ройл жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тапсырылады. Ортада кәсіпорынның бас директоры Тим Миллер. Компания 2011 жылы еңбекті қорғауға 3 миллиард тенге жұмсаса, жұмысшылардың орташа жалақысы 286 мың тенгені құрады. Тенгишев Ройл әлеуметтік жауапкершілік лидері. Специальную премию президента «Индустриальный прорыв» получает медиплавильный завод с цехом электролиза ТО «Кастинг». Для получения премии на сцену приглашается председатель правления компании «Кастинг» Никола Попович. В реализацию проекта инвестировано более 800 миллионов долларов. Завод выходит на проектную мощность 75 тысяч тонн катодной меди в год и осуществляет комплексную переработку сырья, извлекая до 15 видов. Құрмет, құрметтеріңіз! Специальную премию президента лидер индустриализации получает Казахстан Темир Жолы за наибольший вклад в индустриализацию страны. На сцене председатель правления АО Казахстан Темир Жолы Асқар Мамин. Инвестиционный портфель компании – это более 14 инновационных проектов, которые реализуются совместно с мировыми лидерами машиностроения.
Я бы хотела отметить, что сегодня всем лауреатам также были вручены памятные рисунки от наших детей, которые посвящены нашей сбывшейся мечте всех казахстанцев, нашей столице Астане. Құрметті қауым, біз индустриялық бағдарламаны алған кезде, қолдаған кезде тек қана зауыт салу, фабрика салу міндеттемес еді. Ең негізгі міндет сол өндірістер халыққа жұмыс істеп, халықтың әл-әуметін жағдайын жақсартады деген ойменен жасап отырмыз. Себебі біз еліміз әрине мұнайға бай, көмірге бай, темірге бай, алдыңғы күміске бай екені рас, оның барлығы жер қойнауындағы байлық. Ол байлық бір күні ерте ме кеш пе бітеді. Соған дайындалып біз екінші экономика, өндіріс экономикасын жасап жатырмыз. Сол тек қана сол жағдайда біз бәсекеге сай келеміз. Сол жағдайда біз дағдарыстардан өтетін боламыз. Сол экономикада мамандығы үлкен, табысы жақсы азаматтар жұмыс істейтін болады. Сол үшін жастарға мен әр уақыт айтамын, қазірден бастап оқып, ғылым мен білімді игеру керек. Жаңа инновациялар тауып, Қазақстанның дәрежесін көтеру керек. Сол үшін жасалып отыр. Уважаемые участники этой замечательной церемонии, которую мы проводим традиционно уже несколько лет, дважды в год подводим итог работы по осуществлению индустриальной инновационной программы страны. И это становится традицией, и это очень важно, что мы отвечаем столь широко, с присутствием стольких людей, так торжественно у нас единение индустрии, нашей молодежи и наших работников культуры. Так оно должно быть, потому что это дело общенародное, наше. Наша экономика 20-летию подходит с большими успехами. По оценкам британских экспертов, наша страна вошла в тройку лидеров первого десятилетия 21 века по росту экономики. Это нас радует. За годы независимости наша промышленность выросла в 9 раз до 82 миллиардов долларов. Этот год мы закончим общим объемом экономики 180 миллиардов, то есть 11 тысяч долларов на каждого жителя. Это уровень выше средних зажиточных стран. Когда мы мечтали об этом, когда мы об этом думали, благодаря труду всех казахстанцев мы этого достигли. Растут объемы зарубежных инвестиций именно на эту отрасль. В прошедшие годы они выросли в 6 раз. В 2010 году более 18 миллиардов долларов. Мы не могли об этом думать в свое время. Однако қазақтар айтқанда көз қорқақ, қол батыр, жұмысқа кірістік те барлығын істеп кеттік. Барлық Қазақстан жұмыс істеп жатыр. Мы подводим только первые итоги индустриализации. Только последние 2 года. 369 объектов. Это все будет работать на экономику, на благосостояние наших людей. 180 тысяч новых рабочих мест получили сегодня наши граждане. Большую роль играет во всем этом малый и средний бизнес. Создаем льготы, сокращаем проверки, создаем льготные кредиты, даем возможность. Еще снизим проверки на 30%. Скоро вообще проверять некого будет, я смотрю. Мы строим крупнейшие объекты, начинаем, кроме тех, которые видели. Это газохимический комплекс в Атырау стоимостью 6 миллиардов долларов. Это Балхашская ТЭЦ 4,5 миллиарда долларов. И многое другое. Как я поручал всем вокруг крупных предприятий, за счет этого сырья вы должны создавать бизнес, давать возможность работать, переработать до конечной продукции и медь, и металлы, и нефть, и газ, и все, что мы производим. Тогда мы дадим много рабочих мест для людей, тогда мы разовьем новый бизнес. Для масштабной диверсификации экономики нужны инвестиции. Поэтому мы создали 9 специальных экономических зон, где предоставляются исключительные льготы для инвесторов, для бизнесменов. Вы это хорошо знаете. Займитесь, казахстанцы, этим делом. Открывайте свой бизнес, зарабатывайте деньги. И тем самым помогайте стране, своей семье, себе лично. Вот что мы хотим
сказать вам, развивая нашу экономику. Вместе с этим строительством таких гигантов формируются совершенно новые отрасли, которые никогда в Казахстане не были. Мы никогда не производили такие тепловозы, такие пассажирские вагоны, когда все поезда Казахстана будут скоростными за счет того, что мы сами производим эти вагоны. Поэтому конкурентоспособность очень важная. Мир еще не оправился от кризиса. Что будет дальше, мы точно не можем сказать. Одно ясно, мы должны быть готовы выйти из любого кризиса. Этому гарантией является наш труд, наша работа, наше единство. Я думаю, что мы полны решимости работать. Нация, которая работает, достигает успеха. Поэтому я говорю нашей молодежи, надо учиться и работать. Жастарымыз жалқау болмау керек. Бүгінгі жастардың, ата-аналардың табысы көп. Жұмыс істемеуге де болатын сияқты. Бірақ та өз қолыңменен, өз миыңмен тапқан табыс дарейді адамның баласына. Сол ғана бақыт әкеледі саған. Ол үшін еңбектеніп, оқып, білім алып, өз орныңды тауып мына дүниеде, отаныңа, халқыңа қызмет істесең, сонда ғана бақытты боласың. Біз күндіз-түні жұмыс істейтін халық болу керек. Сонда біз озамыз барлығынан. Получить награды, звания лауреатов к 20-летию независимости – это особенно почетно, я думаю. От всей души поздравляю всех вас с этими достижениями. Все предприятия должны стремиться достичь такого уровня. Не будет качества, не нужно эту продукцию производить. Нас мало, 16 миллионов казахстанцев. Мы должны товары продавать за пределы Казахстана. И другие хотят продавать. Если наши не будет лучше, качественнее, по цене ниже, мы не сможем конкурировать даже в условиях таможенного союза. Поэтому стремиться к качеству «Алтын Сапа» очень важно, друзья мои. Это вопрос выживаемости страны, вопрос укрепления независимости и, если хотите, безопасности нашей страны. Осы сыйлықтар сіздерді жаңа табыстарға ынталандыратын болсын. Жүлделеріңіз құтты болсын. Алдағы тәуелсіздіктің 20 жылдығымен құттықтаймын. Поздравляю всех вас наступающим 20-летием нашей Родины. Следующие 20 лет нашей независимости мы подойдем к цели 2030, 2030 году. И тогда осуществится то, что я говорил в стратегии развития Казахстана до 2030 года. Барс, молодой Барс, его энергия, его сила, его подвижность, готовность к прыжку – вот что нужно нашей нации, нашему народу. Я всем нам желаю успехов на этом пути. Спасибо. Алға Қазақстан, жаса Қазақстан, мереке құтты болсын, мерекелеріңіз құтты болсын. Қалақ үшін елге берген барысын еңбектерін ескеріп сол жандардан есімін таныдың шын сейілмеген сенімдері марапаттың төріндегі алтын сапалы өнімдер осылар Қазақстан еліндегі сарқылмасын тәуекелден тартынбасын біздің елдегі әр өнім сапалы алтындай
жарқылдасың, еңбектерін жандандырсың, жеңістері алдан күлсің. Қазақстанның өнімі күн сайын әлемді таңғалдырсың. Жарасқан,